Хам мері бар екен, алаңда шектен шығып, асыр салды. Әлеметтік желіде интернет қолданушылардың қызу талқысын тудырған кентаулық жігітке айыппұл салынды. Ал Шымкентте қонақ үйге жарылғыш зат қойылды деп ел дегбірін қашырған азамат іздеуде. Осы және өзге де ақпараттар облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі жолдаған материалда. Кентау қалалық ішкі істер басқармасының қызметкерлері аталған бейнеролик интернетте жариялана салысымен бұзақы ізіне түсті. Ол шағын шаһардың 1984 жылғы тумасы екен. Алаңда лимузинімен әрлі-берлі жол ережесін бұза маневр жасаған. Оған қазір 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 595 бабына сәйкес әкімшілік жаза тағайындалды. Ал Шымкентте айдың күннің аманында қонақ үйге жарылғыш зат қойылды деп жалған ақпар берген күдікті іздестірілуде. Мәлім болғандай кезекші бөлімге бұл хабарлама 1992 күні сағат 00:35 шамасында түскен. Оқиға орнына дереу жеткен тәртіп сақшылары Арлан арнайы жасағымен бірге жарылғыш заттың қолдан жасалғанын анықтады. Бұзақылыққа жол берген азамат қонақ үй күзетшісіне жарақат салып, оқиға орнынан бой тасалап үлгерген. Полицейлер қонақ үйді қоршауға алып, азаматтарды қауіпсіз орынға көшірді. Бұл бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 293 бабына сәйкес қылмыстық іс қозғалды. Күдікті іздеуде. Арыс аудандық ішкі істер басқармасы бастығының орынбасары қызмет шенін асыра пайдаланды ма? Полицейлер осы істің мән-жайын анықтаумен болды. Арыс шағымға жүгінсек, аудандық басқарма бастығының орынбасары қарамағындағы қызметкерге өз атынан несие рәсімдеуді талап етеді. Қаражатын өзі алып, несиені төлеуден бас тартқан. Бұдан қарапайым қызметкердің анасы хабардар болып, тиісті орындарға шағым түсіреді. Дау-жанжал бейнетаспаға жазылыпты. Басшы бар айыбын мойындады. Қазір еңбек демалысында болған соң қатаң шешім сол мерзім аяқталғанда ғана шығарылатын болды. Жиналған материалдар оңтүстік Қазақстан облыстық ішкі істер департаментінің тәртіптік комиссиясына жіберілді. Айгерім Дәулетбекқызы, Жандос Орынбаев, оңтүстік ақпарат.